Электромобильдер мен ақпараттық технология дамыған заманда жұмысшы мамандығы неге трендке айналды? Бүгін Алматы электромеханика колледжінің ұстаздарымен осы нарықты бағындырудың құпиясын ашамыз. Сәлеметсіздер ме? Эфирде Индепендент тәуелсіз ақпараттық агенттігінің Едулай бағдарламасы. Хабарды жүргізуші мен Жазира Бегалы. Ендеше бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Ақылы бөлім жоқ. Ақылы бөлім жоқ, грант. Бірінші семестрді біткеннен кейін кілең бестікке бала өзін көрсете алса, оған үстеме ақы төленеді. 25 студенттің 16-сы Германияға кетті. 1.200.000 шәкірт ақы алу деген колледжде оқу. Өткенге біз оралмаймыз, өткенді қарамаймыз. Өткенде бұл нашар оқыды екен. Енді бұл солай нашар жалғастыру керек деген бізде ондай ой пікір жоқ. Оқу тегін. Оқу тегін. Шәкірт ақы бар. Шәкірт ақы бар. Және де біз көптеген компаниялармен бірлесе жұмыс жасаймыз. Тек қана колледж базасында емес. Құрметті көрермендер, Индепендент тәуелсіз ақпараттық агенттігінің парақшасына жазылып, лайк басып, пікір қалдырыңыздар. Сіздердің қолдауларыңыз бізге өте маңызды. Ал енді бүгінгі студиямыздың қонақтарымен таныстырайын. Сәлеметсіздер ме? Біздің студиямызға қош келдіңіздер. Енді студиямыздың қонақтарымен таныстырайын. Сейіл Мұқағали Айбекұлы. Осы колледждің өндірістік оқыту шебері. Директордың оқу әдістемелік жұмысы жөніндегі орынбасары Нүсіпжанова Жаңыл Темірханқызы. Және арнайы пән оқытушысы үздік педагог Жұмамұратова Айдана Арсланқызы. Қош келдіңіздер. Енді студиямызда ары қарай хабарымызды жалғастырайық. Көптеген ата-аналар, мектеп бітірушілердің санасында колледж десе ескі құрал жабдықтармен бұрынғы күйінше қалған ғимарат көзіне елестейді. Жалпы осы Алматы мемлекеттік электромеханикалық колледжі қандай оқу орны? Сіздер болашақта қандай мамандарды еңбек нарығына қанат қақтырасыздар? Техникалық мамандықтар бұл ел экономикасының негізгі қозғаушы күші болып есептеледі. Біздің колледжде техникалық мамандықтар, соның ішінде техник электроник, техник электромеханик, автоматтандыру жүйесін басқару мамандықтары дайындалады. Біздің колледжіміздегі стендтарымыз негізі заманауи технологияға сәйкес именно америкалық стандартпен оқытамыз. Біздегі техникалардың барлығы Festo компаниясының өнімдері, сол арқылы... Ол Festo компания деген не? Festo компаниясы деген... Сол кішкене түсіндіріп айтыңыз. Аха. Мен журналист, ана жерде отырған ата-ана қайдан оны түсін? Festo деген қайдан білейік? Түсіндіріп айтыңыз. Festo компаниясы деген өте үлкен, осы студенттерді оқытуға арналған стенд тренажер жасайтын компания. Оның өнімдері әлемнің кез келген бұрыштарында бар. И біздің Қазақстанда біздің де колледжімізде бар. Студенттер ол жерде әртүрлі электрлік аппараттарды жинап, жұмыс істеуін өз көзімен көре алады. Ал енді жалпы Festo компаниясының өнімдерін оқу, қалай жұмыс істеуінің барлығын бізге арнайы шетелде үйреткен болатын. Сол бойынша біз студенттерге білім береміз. Жалпы колледжде кәсіптік техникалық мамандар даярлайсыздар. Нақты қандай мамандар? Авто жөндеуші? Жаңағы біріншісі көлік жөндеуші мамандығы, сонымен қатар электр және электромеханикалық жабдықтарға қызмет көрсету, жөндеу, баптау мамандығын, техник электроник, техник электромеханик, автоматтандыру және басқару мамандығының операторы, сонымен қатар мехатроника, жаңағы смарт-хомдарды басқаратын менеджерлар, дизайн интерьер деген мамандықтарды бар бізде. Және авто жөндеудің ішінде бірнеше мамандық бар. Автоэлектрик, автодәнекерлеуші, автомеханик. Дәл қазіргі заманда бұл бұрындары біз ойлайтынбыз ғой, көлік жөндеу оңай сияқты көрінетін, әркім өзінің көлігін жөндеп алатын. Қазір ондай мүмкіндік жоқ ау деймін. Негізінен автокөліктерге техникалық қызмет көрсету, жөндеу және пайдалану мамандығы сұранысқа өте ие мамандықтардың бірі. Қазіргі таңда ол мамандықты өзіміздің қарапайым қазақ балаларымыз үйреніп, өздері жеке бизнестері ашып, эстолар ашып, халыққа қызмет көрсетіп жатыр. Автокөліктерге техникалық қызмет көрсету мамандығында ауылдың балалары қорқып, ол өте қиын, үйрене алмаймын деп сондай
іс-әрекеттер көп болатын. Жоламайды, Иә, көбіне жоламайды, барғысы келмейді, барғысы тартынады, келмейді, иә. қорқады, иә. Қазір енді ол мамандыққа көптеген жастар келіп, үйреніп, өздері жеке кәсіптерін ашып, қаншама студенттеріміз қызмет көрсетіп жатыр. Негізінен өте қорқынышты мамандық емес. Әр база бойынша нөлден бастап үйренетін болады. Ең бірінші көлікті жаңағы ақауын тексеру, оны іздеу, баптау, аппараттармен өзінің проблемаларын іздеу деген сияқты нөлден бастап мамандар үйрететін болады. Біздің колледждің базасында толық жағдай қарастырылған, эстолар, тағы да басқа аппараттардың бәрі бар. Шетелдік тұрғыда қолданатын лаунж аппараттары, солармен үйрететін болады мастерлер. Білікті мамандар жұмыс жасайды. Мен ауылдың жастарына, ауылдан шыққан балалар қазір көп үйреніп өз қызметін атқарып жатыр. Ешқандай қорқыныш жоқ. Оқу тегін. Оқу тегін. Шәкіртақы бар. Шәкіртақы бар. Және де біз көптеген компаниялармен бірлесе жұмыс жасаймыз. Тек қана колледж базасында емес, қызмет саласы бойынша Мега Моторс, Астана Моторс, көптеген осы техникалық мамандықтарда көліктерге қызмет көрсететін, құрастыратын компаниялармен бірлесе жұмыс жасаймыз. Студенттеріміз 2-3 курстарында сондай кәсіпорындарда іс тәжірибеден өтетін болады. Жалпы Алматы мемлекеттік электромеханикалық колледжінде ақылы бөлім жоқ. Ақылы бөлім жоқ, грант. Оқуға қалай түсуге болады? Оқуға түсу үшін қандай құжат керек? Жалпы біздің электромеханика колледжіне оқуға түсудің тіпті ешбір қиындығы да жоқ. Өйткені бізде жаңа қабылдау емтиханы да жоқ. Нарықтағы сұранысқа қажетті деген мамандықтар болғандықтан біздерде оның 9 сыныпты бітірген куәлігі нақты. Енді қазіргі таңда жаңа бұйрық шығып жатыр, 10 сыныпты бітірген балаларда қабылданатын болып жатыр. Сол сұрақты көп қояды. Әлеуметтік желіде 10 сыныпта оқитын баламды қабылдаймын екен деп. Екінші сұрақ, басқа өңірлерден қабылдай ма дейді. Міндетті түрде. Жалпы грантқа түсе аламыз ба дейді. Мысалы, Маңғыстаудан, Ақтаудан. Бізде қазіргі таңның өзінде колледжімізде жан-жақтан келген балалар өте көп. Мысалы, Қызылордадан бар, бізде Ақтаудың баласы бар. Бізде жалпы Жамбыл облысы, Тараз қаласының балалары өте көп. Қордайдың балалары. Бір ғана кішкентай қиындығымыз шығар, болашақта бұл шешіледі деген үміттеміз. Өйткені бұл сұрақты жоғары деңгейде көтеріп отырмыз. Ол жатақхана мәселесі. Жатақханамыз жоқ, басқа жағдайдың барлығы қарастырылған. Кез келген бала шәкіртақы бар. Шәкіртақы міндетті түрде бар. Қанша теңге? 43.000 теңге, 43.700 теңге. Ал енді бұл алғашқы 4 айда. Алғашқы 4 айда 43.700 теңге алады да, ал бірінші семестрді біткеннен кейін, егер де ол жақсы оқыса, кілең бестікке бала өзін көрсете алса, оған үстеме ақы төленеді. 56.000-ға дейін де ақша ала алады. Үстіне қосымша ақша. Ал енді мынандай ғой, біздерде мынандай қалыптасып кеткен ауылдық жерде бала мектепте нашар оқыды, ол ертең колледжға барып оқи алмай қалуы мүмкін, жаңа шәкіртақы ала алмай қалуы мүмкін деп. Бұл өте қате пікір. Себебі бала 9 сыныпқа дейін балалықпен, ата-анасының қасында қамқорлықпен, мына жерге келгенде студенттік өмір басқаша. Ол басқа ортаға түседі. Және барлық өңірден келген балалармен бір топқа түседі. Сол ортада өздері бұлар көрсете алады. Сөйтіп кешегі нашарлау оқып келдім десе, ол оқу озаты болып кетуі де мүмкін. Өткенге біз оралмаймыз, өткенді қарамаймыз. Өткенде бұл нашар оқыды екен, енді бұл солай нашар жалғастыру керек деген бізде ондай ой пікір жоқ. Өмір бақи нашар болып қалу керек деген көзқарасы жоқ қыламыз дейміз. Ол көзқарас дұрыс емес. Адам өскен сайын өзінің өміріндегі бағытты таңдай алса. Яғни сіздер олардың бойында жатқан қырларын ашамыз. Әрине. Қай бағытта ол өзін көрсете алады ертең? Қай бағытта нанын тауып жей алады? Қай бағытта ол озат болады деп? Кейде балаларда мынандай болады. Мен оны білмеймін ғой, мен машинаны жасауды, капотты ашуды, ананы қарауды білмеймін ғой деп келеді.
Бірақ бұл жерге келген кезде көз алдында тұрған машинаның кез келген деталін жаңағы Мұқағали айтпақшы, нөлден бастап соны ең соңында оталдыруға жеткізуді үйренген бала қызығушылықты міндетті түрде қызығушылығы ашылады, оянады. Бала жан-жақты өзін-өзі көрсете алады. Сонымен қоса жаңа өзіңіз айтпақшы, ыстық тамақ. Бір уақытқа ыстық тамақ. Әрине, балалардың сұранысы да ескеріледі. Барлық балаларға бұл енді жалпы столмен жасалатын болғандықтан тамақ. Біреуіне бір нәрсе ұнамауы мүмкін, үйдегі күндегі бешбармақ бола бермеуі мүмкін. Бірақ диетологтардың міндетті түрдегі қойған жалпы менюны қарап отырып жасалынады. Керемет, біз осы сіздердің колледжге барып, осы машина жөндеу шеберханасын көзбен көрдік. Соны енді көрермендерге де көрсетейік, экранға назар аударсақ. Сәлем достар, біздің колледжге қараңыздар, екен әдемі, іште тоғын білім, тегін оқу, тегін тамақ және шәкіртақы. Мен атым Аңсар, мен 2-ші курс студентін бітіріп жатырмын. Мен сіздерді осы колледжге шақырамын. Келіңіздер, өкінбейсіздер, жұмыс қалмайсыздар. Болашақтарыңыз өз қолдарыңызда. Алматы электромеханика колледжі талапкерлерге келешекте еңбекақыны күреп табатын кәсіптік техникалық мамандықты оқуға шақырады. Көліктің электр жабдықтарын жөндеу электрик және жөндеу шебері кәсібін оқитын студенттер 1-ші курстан бастап напақа табады. Дінмұхамед 9-ші сыныптан кейін ата-анасының дәрігер болуға үгіттегеніне қарамастан автоэлектрик мамандығы бойынша құжат тапсырған. Өзім таңдауымен, өзім қызығып келдім. Жалпы қазіргі таңда автомобиль механикасына қарағанда электроникасы жақсы қарқынды дамып жатыр. Осы колледжге келіп, көбінесе ходовканы жөндеп жүр. Ходовка жағында шаровыйларды ауыстырамыз. Мен негізі ата-анам медицинаға түсірейін деген. Басында кішкене қарсы болып, содан кейін енді сөйлестім, дұрыстап тұрып отырып. Осындай мен осы машинаға неге жақынмын, осыны айт, маған осы салаға түскім келеді деп. Ата-анамен ашық сөйлесіп, өзінің мамандығын, маған мамандығына түсіңдер деп айтқым келеді. Ал оқу орны шеберханасында көлік жөндеудің қыр-сырын үйренуге қажетті құрал сайманның бәрі бар. Шеберлерде өз кәсібінің майталмандары. Біздің шеберханада енді автокөліктің барлық жүйелері көрсетілген. Бізде енді мына жерде құрылымы, техникалық қызмет көрсету орталығы, электрондық жүйелер, электр жүйелерін үйретеміз. Және де тексеру, теңшеу деген сияқты әртүрлі құралдарын қалай істеу керек, соның барлығын үйретеміз. Және аппаратуралардың қалай жұмыс істейді, соның барлығын үйретеміз. Мен жерде енді бізде құрылымы тұр, міне жерде тормозной система дейді, негізгі автокөліктің алдынан кіріп артынан шығамыз десек те болады. Ал енді біз хабарымызды жалғастырайық. Міне сіздердің шеберхананы көрдік, кәдімгі көлік жөндейтін орталыққа ұқсайды екен. Барлық құрал саймандармен жабдықталған, қамтамасыз етілген. Енді жай ғана электрик немесе машина жөндеу мамандықтары қазір өзгеріске ұшырап жатыр. Бұл енді заман ағымына қарай электронды жүйеге, автоматты жүйеге көшіп жатыр. Сондықтан қазір көше толған электромобильдер, зауыттар да автоматтандырылып жатыр. Осы мамандардың болашағы қандай болмақ сіздердің? Дәл қазіргі еңбек нарығына қарай сұранысқа сай мамандар дайындап отырсыздар. Студенттердің қанша пайызы жұмыспен қамтамасыз етіледі диплом алғаннан кейін? Биылғы мысалы 25-26 оқу жылының соңында 340 бала бітірді. 340 баланың бірден кеше 30 күнгі қолдарына құжаттарын, дипломдарын алған кезде бірден сол жердегі біздегі жаңағы серіктестеріміз ең практика кезінде, іс тәжірибе кезінде өткен бұлар дуалды оқытумен 60% практикада болады. Сол практикадағы болған кезде өздерін жақсы жағынан көрсеткен студенттерімізге то есть енді уже бітіріп жатыр ғой, түлектерімізге бірден жұмысқа орналастыру сертификаттарын табыстады. Мысалы, Мұқағали жалпы Мұқағалиға қатысты мамандықтардың ішінен бірден 15 балаға BI групп, өте крупный групп, неге жаңағы BI групп компаниясына 15 балаға бірден сертификат ұсынылды. Ал сіз қандай мамандық иеленіп шықты балаларыңыз? Қандай мамандықты
түлектеріңіз меңгеріп шықты? Негізінен айта кетейін, электромонтер деп айтылады. Тұрғын үйлердің ішкі электр жабдықтарына қызмет көрсету мамандары бойынша. Негізінде бізде BI Group компаниясы салып жатқан тұрғын үйлердің ішкі монтажын жүргізді. Ол жерде BI Group кен подрядчик компания, сонымен серіктес компаниялар бар, Аланда Group, тағы да басқа компаниялар, PM Group. Бізде негізінен Аланда Group компаниясы бізге үлкен қолдау көрсетті колледжімізге. Бізде 18-ге толған 3-ші курс студенттеріміз осы компанияда практикадан өтті, 6 айлық дуальды практикада өтті. Сол жерде студенттеріміз өздері жұмыстарын жасап, ақылы түрде практикадан өтті. Мамандық дипломын алмастан біздер оларға, студенттерге ақылы практикадан өткіздік. Яғни олар тәжірибе алуға барады, бірақ тәжірибемен бірге еңбек ақысын алып кетеді. Тағы да айта кетейін. Бұл не сонда жұмыс берушінің өзінің қызығушылығы ма, ана студенттерді өзінің компаниясына тартудың амалы ма? Иә, тартудың амалы. Қазіргі таңда осы мамандықтарға, техникалық жұмысшы мамандықтарына сұраныс өте көп. Көптеген ғимараттар салынып жатыр. Біздің мамандықтар өте сұранысқа ие. Яғни бірден балаларды алып кетеді. Иә, бірден алып кетеді. Диплом алғаннан кейін басқа жаққа жұмыс іздеп кетіп қалмасын деп бірден сертификат табыстайды. Сертификатын табыстайды. И сол қызығушылық қой, ол мысалы жұмыс барысында, ол жаңағы өндірістік практикаға барған кезде өзін жақсы жағынан көрсете білсе, ол жерде өзінің ақысын алып отыр ғой, еңбек ақысын. Мысалы біздің Германияға барған студенттерімізде олар осы жердегі шәкіртақы, олар да тәжірибеге барды, 45 күндік, сол жақта да олар 1 миллион 200-ге дейін, біздің теңгеге шаққанда 1 миллион 200-ге дейін шәкіртақы алып келді. Ол бір шетінен бала үшін стимул, бір шетінен ата-анасына көмек, бір шетінен баланың болашаққа деген көзі ашылады. Студенттеріміз шок болған шығар. 1 миллион 200 дегенде ешкім бермейді, біз ала алмаймыз. Дәл жаңағыларын топ студенттері менің группам болатын. Группада 25. 1 миллион 200 шәкіртақы. Барлықтары бәрі шок болып маған шәкіртақы алу деген колледжде оқып. Олардың барлығы шок болып маған Каспийдан несін жеріқын апай қараңыз осынша евро түсті деп ше. Группадан 25 студенттің 16-сы Германияға кетті. 45 күн болды. Германияның түрлі қалаларында жүрді. Біреу Ганновер қаласында, біреу Гамбург қаласында, біреу Мюнхенда, біреу Берлинда. Бірақ барлығы бірге Кёльнда кездесіп сөйтіп қыдырды ең соңында. Бірақ олар айтады, біздің алған тәжірибеміз өте зор. Ақшаға қарағанда көп нәрсені үйрендік. Немістің стандартын үйрендік. Бір розетканы орнату үшін барлық жағынан өлшеп, нақты орнатып, қағазын барлығын өткізеді. Алдағы уақытта белгілі бір тексеріс келген кезде оның қалай жұмыс жасағанын, қалай жасағанын барлығын қағаз жүзінде дәлелдеп отырады екен. Яғни бізде бүйтіп сала-салады ғой. Мысалы бізде бір күнде айтады да, сіз жерден ойық жасайды да, шаптайды да, сау бол деп салып кетеді ғой үйіңізге келіп. Біздің оның мына жағы қанша сантиметр ешкім өлшегенін көрмеппін. Біздің студенттер айтты, апай біз осыны бір күнде 20-сын істейміз Алматыда дейді. Ал бірақ ешқандай өлшемейміз. Ал Германияда оны екеуін азаннан кешкенін орнатамыз, былай өлшейміз, потом қағазын жазамыз, накладнойын толтырамыз, наряд толтырамыз, соның бәрін қол қоямыз кезек-кезек. Олар практиканттар ғой. Жұмысшылардың қасында жүреді. Соның өзінде былай жауапкершілік, мұқият болу, ұқыптылық. Ендеше біз сол сіздердің шетелге барып 300 евро, 1 миллион 200 мың теңге шәкіртақы алған балаларыңызбен сұхбаттасқан едік. Солардың пікірін тыңдасақ, сюжетке назар аударайық. Нұрдәулет пен Еркебұлан колледжді бітіріп Германияға аттанбақ. Олар оқу орнының қолдауымен немістің Гентин қаласында өндірістік тәжірибеден өтті. Колледж дипломын алғаннан кейін шетелде жұмыс істеуге барады. 2 студент Алматы электромеханика колледжінде 6 ай неміс тілін үйренді. Тегін оқыды. Біз Германияның Гентин деген қаласында Крёмер компаниясында білім алып, неміс мамандарынан білім алып, тәжірибе жинап келдік. Біз ол жақта тарату шкафтарын өндірдік. Кәсіпорындарды бізге үйретті. Біз сол жақтан тәжірибе алып, заманауи білім беру жүйесін үйрендік. Атар ауылынан келдім. Алматыға оқуға түстім, осы Алматы электромеханик колледжіне. Бұл жақта мен техник электрик мамандығын оқып жатырмын. 4-ші курс биыл бітіресіз? 4-ші курс биыл бітіремін.
Оқу орны жайлы интернеттен көрдім. Өзіме осы мамандық ұнатты. Мен жақында диплом аламын. Және диплом алғаннан кейін маған қайтадан Германияға баруға жұмысқа мүмкіндік бар. Оны маған колледж жасап беріп жатыр. Диплом алғаннан кейін маған жұмыс берушілермен собеседование өткізіп, жұмысқа баруыма мүмкіндік берейін деп жатыр қайтадан. Нұрдәулет колледжде оқып, өмірінің адам айтқысыз өзгергеніне аң-таң. Ол тәжірибелі ұстаздар заманауи жабдықтармен қамтамасыз етілген білім ордасына шексіз риза. Құрметті көрермендер, Индепендент тәуелсіз ақпараттық агенттігінің Edulайф бағдарламасын бірге тамашалаңыздар. Біз енді хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Қазіргі нарықта сұранысқа ие мамандықтарды тереңірек ақпарат беріп, тарқатып айтуға тырысамыз. Электромеханика колледжінде неліктен қыздар аз? Қазіргі таңда 900-ге жуық білім алушымыз бар. Оның қазіргі таңда 340-ы бітірді. Осы жаңа қыз балалар жоқ дегенде мүлде жоқ деп айта алмаймын. Жаңағы 900 балаға 11 қызымыз бар. Қандай бақытты. Бұл енді көбіне нарықта ол балалардың жаңағы машинаны да жасау, жаңағы электр жабдықтарымен жұмыс істеудің барлығы біздің ой санамызда таза ер азаматтардың жұмысы болып қалыптасқан. Міне сол стереотиппен сондықтан да бізде қыз балалар болмаған шығар. Биыл бірақ интерьер дизайнері мамандығын қосымша жаңа мамандық ашқалы отырмыз. Бұл таза біздің болашақта қыздарымыздың көбейетіндігіне кепілдік береді деп ойлаймын. Және жаңағы электромонтаждау, электрожабдықтау мамандығы бойынша да қыздар жұмыс жасауға болады деп ойлаймын. Әрине болады. 100% болады. Себебі бізде электр мамандығы тек қана бұл кабель тарту емес, ол компьютерда отырып, датчиктердің ішіндегі программасын жасауға болады. Мысалы, программисттер ғана программаны жасамайды, бізде электриктарға да программисттер керек. Компьютерда отырып, сол контроллердің ішіне керекті бағдарламаны жасай алады. Біріншіден, екіншіден, белгілі бір объектілерде трансформаторлардың орналасуын, автотрансформаторлардың каждыйын біз автокатта сызамыз. Мен өзім электроэнергетика сызбасын жасайсыз. Сызбасын жасайсыз. Кәдімгі үйдің архитектурасы сияқты қалай орнатылады, каждый жасалады. Олардың энергетика бақыты өте кең. Студент жаңағы арнайы розеткаларды орнатуға бару мүмкін, немесе азаннан кешке компьютерда сызу мүмкін. Біздің студенттеріміз бар, бітірген. BI группта проектировщик көп істейді энергетика саласында, отырады компьютерде, сызбаларын сызады, өткізеді. Әртүрлі қосалқы станция, электр станциялары бар, ол жерде бізде ажыратқыштардың, айырғыштардың, именно разрядтағыштардың қалай орнатылуын барлығын госпланда сызады. Оны сызатындар компьютермен жұмыс істейтін қыздар. Мен өзім энергетика мамандығын оқып бітіргеннен кейін біздің группада 30 қыз, жалпы 90 адамның 30-ы қыз болдық. Олардың барлығы қазір кейбіреулері проектировщик жұмыс істеп жатыр. Қыздарға да негізі мамандық бөлінбейді. Қыздар қорықпай оқуға келе берсеңіздер болады. Жалпы қандай мамандықтарға құжат тапсыруға болады қыздарға? Қалай қыз? Барлық бүкіл енді автожөндеуге бармайды ғой машинаның астына. Қыздар бір қыз түскен еді бізде қыздар. Қандай мамандықтар қыздарға ыңғайлы? Соны кішкене кеңес беріп өтсеңіздер. Иә, негізі автоматтандыру. Басқару және автоматтандыру. Иә, сол мамандықта бізде көбіне программамен жұмыс жасайды. Қыз балаларға әртүрлі программаларды үйреніп, енді ауыр нәрсе көтермей, программа, компьютерді жақсы меңгеріп шықса, жұмысқа орналаса алады. Жаңа ақылды үй. PLC. Ешқандай жүк көтермейді. Тек қана мимен, қиялмен жұмыс істейді. PLC мен SCADA деген бар ғой. PLC программалық логикалық контроллердің ішіне программаны салады. SCADA яғни өндіріс орнын қашықтықтан компьютердан басқарып отырады. Мысалы, белгілі бір электр станциясында генератордың қызу температурасы көтеріліп кететін болса, сол қыздардың компьютерына келіп отырады. Ол температура қалыпты көтеріліп жатыр деп. Ол жақтағы реле арқылы өшіре алады, басқаруға сигнал бәрін беріп отырады. SCADA жүйесі арқылы. Яғни сіздерге келіп оқыған балалар қай пәндерден жүйрік болу керек? Бізге түскен студенттер ол физика пәнінен жүйрік болса өте тамаша болатын еді. Ал енді физика білмейтін болса, оны да қамжеудің қажеті жоқ. Біз оны өзіміз үйретіп аламыз, қызықтырамыз. Студенттерге мысалы белгілі бір қозғалғыш айналып тұр, бір адам жақындаса, мына жерге қозғалғыш ана жақта қозғалғыш тоқтап қалады. Студенттер таңғалады, апай не үшін
тоқтап қалды. Біз айтамыз, мына жерге датчик движения қойдық, сіздердің қауіпсіздіктеріңіз үшін, ана жақта двигатель тоқтап тұр деп, уже студенттер қызығушылық бастады. Мен оны оқиыншы, бұл физиканың қай заңында, осы заңына сәйкестеу арқылы студенттер уже алға қарай ұмтылады. Келесі жолы тағы да сұрақпен келеді. Апай, оны басқа адамға емес, жарыққа байланысты істеуге бола ма деп ше. Бізде датчиктердің 4 түрі бар. Сонымен кезек-кезек студенттерді үйретіп қызықтыра аламыз. Ең бастысы бізге студенттер қорықпай келсе болды. Яғни бәрін өзіміз үйретіп, баптап аламыз деңізші. Жалпы біздің осы сіздердің колледжде жүрген бойжеткендермен сұхбаттасқан едік. Қазақтың қара көздерде оқып жатыр екен, өздерінің қандай пән бойынша, қандай мамандықты таңдаған айтып түсіндірді. Өйткені осы көбінесе техникалық, кәсіптік мамандарға қатысы тек ерлер барады деген көзқарас қалыптасқан. Соны біз қанша айтқанмен де қазір автоматтандыру заманында бәрін ер азаматтар істеу керек деп әйел заты қол қусырып отыруға болмайды. Мысалы, сіз сол саланың майталманысыз ғой. Сондықтан біз сіздердің студенттермен сұхбаттасып сюжет түсірген едік, соны бірге көрейік. Бұрынғы машиналар болғанда кішкене құрылысы қарапайым болды. Қазіргі машиналарда электрондық жүйелер қатты дамып келе жатыр. Енді бұрынғы машинамен салыстырып көргенде, бұрынғы машинада көптеген проводтар немесе көптеген бөлшектер артық болса, қазіргі машиналарда көбінесе датчиктер арқылы жұмыс істейтін болып кетті. Қазір заман дамуына байланысты машинаны бұрын шопыр басқарса, қазір негізінен компьютерлер басқарып кетті. Бұрынғы ұжымшардың барлық техникасын көзді жұмып жөндеген Райхан Асқат, қазіргі машиналарды жөндеу үшін кәсіби білім керек дейді. Электронды жүйе басқаратын көліктерді жөндеу инемен құдық қазғандай. Бізде енді тегін, барлық оқу тегін. Автоэлектрик мамандығы бойынша бізде 2 жыл 10 ай оқиды. Бітіргеннен кейін 3-ші разрядты автоэлектрик болып шығады. Бұл жерде біз енді қазіргі дамып келе жатқан BBT дейді, мысалы, Common Rail дейді, Conchina дейді, мысалы, бұрын естімеген жүйелерді біз осы колледжде үйретеміз. Қыздарға да колледждің есігі ашық, және технологиялық үдерістерді автоматтандыру және басқару кәсібін меңгеріп жатыр. Бұл мамандық иелері өндіріс ошақтарында, зауыттарда, ірі кәсіпорындарда жабдықтарды автоматты түрде басқарып, оны бақылайды. Жоқ, қуаныштымын, өзім оқып жатқан мамандығым ұнайды өзіме. Не істейсіз сонда сіздің мамандығыңыз бойынша? Біз негізі 1-ші курс кезде бізге мамандық жайлы түсіндірген еді. Яғни бұл компьютер арқылы мысалы станоктарды, аппараттарды біз басқарып отырамыз автоматты түрде. Пульттер арқылы солай. Бізге бұл жаңағы связь, оператор жағына жақын еді, сол жақтарға кіруге болады. Менің сестрам бар, сол кісі айтқан еді. Сол жерге кіргіземін деп. Құрметті көрермендер, Independent тәуелсіз ақпараттық агенттігінің EduLife бағдарламасын әрі қарай жалғастырамыз. Осы жалпы сіздердің колледждің тағы бір ерекшелігі жасыл энергетика. Қазір әлем болып экологиялық таза қуат көздеріне көшіп жатыр. Ал сіздер студенттерді қай бағытта тәрбиелеп жатырсыздар? Жасыл энергетика бұл әлем мемлекеті жасыл экономикаға көшіп жатқандықтан бұл номер 1-ші трендтағы мамандық деп айтуға болады. Бұл жерде қыз ұл деп бөлінбейді, келіп оқыса болады. Жасыл энергетика мамандығында то же самое біз канадалық ірі Festo компаниясының өнімдерімен студенттерді оқытамыз. Сонымен қатар біздің колледжімізде 2024 жылы 10 мұғалім Германияға барып, осы күн панельдерін орнатудың жаңа ережелерін үйреніп қайтқан болатын. Біздің қазір колледжіміздің жоғары жағында 10 солнечный панель орнатылған. Сол арқылы біз өзіміздің пайдаланып жатқан электр энергиямыздың 50%-ға дейін шығынын өзіміз өтеп отырмыз. Студенттерді біз уже практикаға баратын кезде әртүрлі solar систем компанияларына жібереміз, или болмаса біздің өзіміздің колледжімізде осы күн панельдердің жағдайын бақылау арқылы астындағы аккумуляторға энергия жиналады ғой, сол жерге техникалық бақылау көрсету, оны тексере отырып, мына жақтағы инвертордың да жағдайын бақылап отырады. Біз аккумуляторда тұрақты токты алғаннан кейін, мына біздің қазір пайдаланғанымыз айнымалы ток қой, оны инвертор арқылы түрленуін, осы инвертор қалай жұмыс жасайды, оған біз қандай техникалық қызмет көрсетеміз, барлығын осы біздің колледжімізде үйрене алады. Себебі біз айтып жатқан сол Мұқағали ағайымыз да Германияға барып, именно осы солнечный панельді оқып келді. Германия мен Қытайдың осы жаңағы күн сәулесін, энергетикасын тарту ерекшелігі бар ма?
Негізінен дамыған мемлекеттерде жасыл энергетика өте ауқымды қарастырылған. Қытайда, Германияда осы күн панельдері арқылы энергияны түрлендіру өте кеңінен қолданылған. Біздің Қазақстанға да қазіргі таңда көптеген осы бағдарламалар іске қосылып жатыр. Алматының ашық алаңқай жерлерінде, тағы да күн сәулесі өте жоғары түсетін жерлерде осы панельдерді орнату бағыты жұмыс жасалып жатыр. Біздер осы ауқымды мәселе болғандықтан осы мамандықты қолға алып ашып, қазір студенттерді үйретіп жатырмыз. Негізінде Алматы қаласында көптеген компаниялар жұмыс жасайды, бізге ұсыныс білдіріп жұмыс жасап жатыр. Осы жаңартылған энергетика мамандығы бойынша студенттерді сол компанияларға тәжірибеден өткізу қолға алынып жатыр. Жалпы біздің студенттеріміз жаңартылған энергетика бітірген бойынша қазір Қапшағайда күн электр станциясы бар, сол жерде жұмыс істей алады. Немесе арнайы жел электр станциялары орналасқан жерлерде, Қордайда да бар. Немесе қазіргі таңда көп кәдімгі тұрғын үйлер осындай солар панельдерді орнатуға ұсыныс беріп жатыр. Алматыда жеке кәсіпкерлер көп осымен айналысатын. Біз арнайы әртүрлі көрмеге барамыз, Атакентте орналасқан энергетика компаниясы. Ол кісілер айтады, бізге студенттеріңізді практикаға жіберіңіздер. Алда уақытта біз өзіміздің жеке кәсіпкерлік компаниямен тұрғын үйлерді жабдықтап жатырмыз күн панельдерімен. Соларды орнатуға бізге студенттер керек. Сіздерде дәл осындай мамандықтар, осындай стендпен оқытқаннан кейін біз сіздердің балаларыңызды алуға дайынбыз деп бізге жазатын. Біз әр жылы 30-28 қазан күні Атакенттің выставкасына міндетті түрде жүреміз. Қандай жаңалық тренд болып жатыр, не шығып жатыр, және де бізбен серіктес болатын жаңа компанияны күнде біз іздеп отырамыз. Бір компанияға біз қадалып қалмаймыз. Всегда іздеп отырамыз. Күн қазір Қапшағайда бар. Яғни сіздер бұл нарыққа маманды оқытып қана қоймайсыздар. Мысалы, көптеген оқу орны оқыдың ба, дипломыңды алдың ба, сау бол деп шығарып салады. Ары қарай ол студент қайда, жұмыс тапты ма, жұмысқа орналастырды ма, оның еңбек нарығына бір еңбегі сіңіп жатыр ма, ешкім қадағаламайды. Ал сіздер ерінбей сондай көрмелерге біз көрмеге барамыз. Әріптестерді, серіктестерді іздеп жүресіздер. Іздейміз, айтамыз, сіздер қай жақтан жұмысшы алып жатсыздар деп, олармен сұрақ қоямыз, міндетті түрде жаңағыдай визиткаларын алып аламыз, хабарласамыз. Вот бізде қазір мына компаниямен бір компанияға 25 баланы жіберіп қарап отпаймыз біз. Әрбір компанияда сапалы үйрететін 3-4 баладан жібереміз. Студенттерден сұраймыз, қалай үйрене алдың ба, әлде сіздің компанияны ауыстырайық па деп, міндетті түрде біз студенттермен бірге отырып ақылдасамыз. Келесі жолы сол жерге барғың келеді ма, сізге үйретті ма деп ше. Содан кейін студенттер өз ойын айтқаннан кейін біз ары қарай шешім қабылдаймыз. Жалпы колледжге қатысты ел арасында көптеген мифтер бар да. Сол шындық пен мифті ажырату үшін бірнеше сіздерге сұрағым бар. Колледжге тек мектептен нашар оқығандар түседі дейді. Ол енді жалпы бұғанға дейінгі жұмысшы мамандық жылы өтті ғой былтыр. Сол жылға дейін колледж деген ұғым көп жағдайда ол бір колледж деп есептелінді. Ал сол жылы Қасым-Жомарт Тоқаевтың бір әдемі деңгейге бұл техникалық және кәсіптік білім беру саласын жоғары деңгейге көтергендігін көрсетті. Міне сол кезде колледжға ол нашар оқыды ма, жақсы оқыды ма? Бізде мысалы қызыл диплом қызыл аттестат алып келетіндер бар. Ол мамандығы нашар болса келе ма? Сондықтан нашар оқыды деп баланы, біз мынау нашар оқып келді, ары қарай нашар болып кету емес. Біз келгенде ол баланың деңгейін ашамыз. Ол баланың өмірге көзқарасы. Сондықтан тек қана нашар бала келеді деген ұғым енді бұл өте шындыққа былай жалғаса бермейді. Яғни бұл миф. Әрине. Жасыл энергетика мамандығымен Қазақстанда жұмыс табу қиын дейді. Бұғанға дейін қиын болған шығар. Бұғанға дейін. Қазіргі цифрландырылған заманда, қазір күнделікті әрбір өзіміздің жүріс-тұрысымыздың өзі өзгеріске ұшырап жатқан неше түрлі платформалардың арқасында біз айтар едік. Кез келген жаңа ғана біз түсіндіріп айтып кетті бізде Айдана Арсланқызы. Бұл жасыл энергетиканың болашағы зор. Оны түсіндіру қазіргі оқу орнына келген абитуриент дейміз ғой енді. Жаңадан оқуға келгенде ата-ана мамандық таңдауда ойланып отырады. Бәрімнің ойында
бәрі автоэлектрик болып кеткісі келеді. Бәрі бір техник болып кеткісі келеді. Ал ішкі мамандықтар туралы жақсы нәрсені түсіндіре білсең, ашып айта алатын болсаң, ата-ана ойланады. Сол кезде біз қосымша мамандықтар таңдауды да айтамыз. Және ол туралы ақпараттың бәрін береміз да, әлі де ойланыңыздар. Негізгі мамандыққа автоэлектрикқа келсеңіз де, соның қасында басқа да мынандай мамандықтардың жақсы жақтары бар екендігін түсіндіре білуде. Бізде бұл жұмыс өте жоғары деңгейге қойылған. Яғни бір білім алушы бірнеше мамандықты меңгеріп шығады. Әрине. Қосымша айта кетейін, жаңартылатын энергетика мамандығы бізде биыл бірінші рет выпуск шығып жатыр. 20 бала бірінші рет бітіреді. Себебі бұл жаңадан ашылған, сұранысқа ие мамандықты ашқанбыз. Студенттерге біз жұмыс қарастырып тауып бере аламыз. Себебі біз әртүрлі компаниялармен хабардамыз. Қажет болатын болса, Германиядан да біз жұмыс тауып бере аламыз. Себебі біз мұғалімдерде сол жаққа барып практиканы өткеннен кейін оларға да арнайы визиткаларын берген болатын. Біз студенттермен ары қарай жұмыс істеуге дайынбыз деп ше. Олармен де біз меморандумға отырғанбыз сол университеттермен, германиялық университеттермен. Биыл бірінші выпуск бізде осы жаңартылған энергетика бойынша. Енді бұл тай-тай басып келе жатқан мамандық қой. Біз сондықтан бұндай ел арасында сөз болуы орынды. Өйткені қорқыныш жаңа нәрсе. Жаңа нәрсе ол не деген секілді сұрақтар көп. Дегенмен де бұдан қорықпау керек. Яғни сіздер сол мифті сейілттіңіздер. Енді соңғы сұрағым, қазіргі техниктердің қолында бір ауыш емес, планшет пен ноутбук жүреді дейді. 100%. 100% дұрыс айтасыз. Яғни бұрынғыдай не дейді, жаңағы қысқыш дейма, ондай заттарды ұмытты деңізші. Электриктерге жұмыс табу қиын ба? Кез келген орында электриктер керек. Кез келген жерге, Алматының кез келген жеріне, Қазақстанның кез келген орында электриктер керек. Қазіргі таңда планшетпен жүреді деп 100% дұрыс айтасыз. Себебі көп нәрсе ақылды үйге қарай бара жатыр. Біз телефонмен свет өшіріп қоса аламыз, немесе жаңағыдай үйдің температурасын реттей аламыз. Кез келген жерде, мысалы бізде кабинет жан жаққа шығуға арнайы біз ақылды үйдің макетін дайындап қойғанбыз. Біз басқа жерге қонаққа барсақ, кабинетімізге бірге алып барамаймыз ғой. Міне макетімізді алып барамыз. И макетпен алыстан біз осы жердің светін жағуға, қосуға, планшетпен басқарамыз барлығын. Және тағы бір айта кетейін дегенім, Алматы электромеханика колледжі тек қана қазақ тілінде білім береді. Міне бұл тек қана қазақ тілінде білім береді, сондықтан қорықпастан шалғайдағы ауылда отырсаңыз, біздің бағдарламаны көріп отырсаңыз, біз хабарымыздың соңында осы оқу орны жайлы толық мәліметтерді, Instagram парақшасын және байланыс номерлерін қалдырамыз. Міндетті түрде хабарласыңыздар. Дәл қазір құжат қабылдау науқаны басталды. Ал енді біз электрик мамандығы жайлы көп айттық, енді соны бір көрейік, экранға назар аударайық. Алматы электромеханика колледжі қаланың қақ ортасында орналасқан. Студенттер еліміздің алпауыт компаниялар мен шетелдік зауыт өндіріс ошақтарында кәсіби біліктілігін жетілдіреді. Біздің компанияларымыз Алатау жарық компаниясы, және де Элкос, Сайман, және де BI Group компаниясында көптеген студенттеріміз үйдің құрылымын, ішкі монтаждау жұмыстарын жүргізіп жатыр. Көбіне ол үлкен компанияларда 3-ші курстарымыз барып, ақылы түрде практиканы өтеді. Олар өз мамандығына байланысты үйдің ішкі электр монтаждау сымдарын тартады үйлерге. Бұл шеберханада көп қабатты үйлерге, жеке баспаналарға, нысандарға электр желілерін орнатудың сызбасын, құрылымнан бастап желілерді тарту, жалғау, толық жарықпен қамтудың бүге-шігесіне дейін үйретеді. Бізде АВС, Политех, және де аграрный, одан кейін Казатка, Атуда да бар мамандықтар, Казгуда да бар мысалы мамандықтарымыз. Сол жерге барып жалғасып оқып жатқан көптеген студенттеріміз бар. Енді мен қазір бір айта кетейін, еңбек нарығында енді өте қабілеті жоғары білікті маман болып шыққан кезде олардың зарплатасы, еңбек ақысы миллионға дейін тауып жатыр. Ал қазір студенттерін айта кетсем, қазір студенттердің өзі қазір Алматы қаласында дәстүр кешенді комплекс, жерлі комплекс салып жатыр. Сол жердің ішкі монтажын жүргізіп, сол жерде менің 3-ші курс оқып, қосымша оқып, және практика кезінде 400 мыңға дейін еңбек ақы алып жұмыс жасап жүрген студенттерім бар.
Құрметті көрермендер, біз хабарымызды ары қарай жалғастырайық. Жалпы электрик маманы менің түсінігімше кәдімгі тек қана жарық орнату емес, ол бір алып ғимараттың, көп қабатты үйлердің кәдімгі сәулетшісі секілді қызмет атқарады. Барлық жобасын, барлық жағы электр желілері жүретін жердің барын сызып, ол деген үлкен инемен құдық қазғандай жұмыс деңізші. Сондықтан біз электрик десе тек қана айтып отырмын ғой, жеңіл желпі қараймыз, автожөндеуші десе де ауыстырып сала салады деп. Негізінде сіздер сол қазір жаңа оқу бағдарламасымен дәрісті үйретесіздер, балаларды шыңдайсыздар шеберханада. Және бұл оқу орнының ерекшелігі барлығы тегін. Қаланың қақ ортасында орналасқан. Енді мен сіздерге тағы бір сұрақ қояйын деймін. Жалпы осы ауылдан келетін балаларға қандай ақыл кеңес айтатын едіңіздер? Өйткені бізде қазір білесіздер, көптеген ата-ана техникалық, менің өзімде шынымды айтсам, техникалық мамандықты терең түсінбейміз. Сіздер айтып отқан мамандықтар біріншіден ойбай, ол қауіпті ғой. Ертең құр электрик болып жүре ме? Бізде санамызда солай қалып қойды ғой. Сөмке арқылы барып, әр үйдің холодильнигін жөндейді, әр үйдің тоңазытқышын, немесе кір жуатын машинесін жөндеп жүре ма деген секілді көзқарас бар. Сондықтан қазір экран алдында отырған ата-аналарға, талапкерлерге қандай кеңес бересіздер? Мамандықты адаспай таңдау үшін не істеу керек? Бір студентіміздің сұхбатында да естіп қалдыңыздар ғой. Ата-анасы оны медицина саласынан көргісі келді. Бірақ бала өз ата-анасын мамандықтың басқа да түрі және өзінің қызығатын нәрсесі бар екендігін жетік айта отырып, біздің колледждің түлегі болып отыр. Дәл сол сияқты кез келген ата-анаға айтар едім, балаға мүмкіндік беріңіздер. Баланың ойын тыңдаңыздар. Және ол бала сол ойынан шатаспас үшін кез келген мамандық туралы ақпаратты осындай бағдарламалар арқылы көріңіздер, көздеріңізді жеткізіңіздер. Әрине, бірден тек осы ғана колледж бар деп емес, жан-жақты зерделеңіздер. Ертең баланың болашағы не болады? Ертең ол сұранысқа керекті нәрсе болатын болса, баланы бағыттаңыздар. Тек сонда ғана адаспайсыздар. Дәл сол сияқты электромеханика колледжіндағы барлық мамандықтар бұл қазіргі нарықта өте сұранысқа ие мамандықтар. Иә, балалар қорқынышпен келуі мүмкін, бірақ келген жеріне өзі қандай ордаға келді, тазалығы, мәдениеті, тіпті бір уақытқы тамақтың өзі де балаға басқаша әсер ететін болады. Жалпы мына оқуда құжат қабылдау науқаны басталды. Қандай құжат қажет екенін айтыңыздар, және сіздің оқу орны қайда орналасқан, құжат қабылдау қай уақыттан басталып, қай уақытта бітеді? Жалпы Алматы электромеханика колледжі Алматы қаласының нақ үлкен орталығында орналасқан. Түркебаева 257-ші мекен жайда орналасқан. Бізде биыл 400 мемлекеттік тапсырыс бар. Енді сіздерге түсінікті болу үшін грант. Қазір құжаттар қабылдау бізде маусым айының 20-сынан басталды. Қазіргі таңда 200-ге жуық құжат уже қабылданып қойды. Кешегі біз күніге кешкісін статистика жасаймыз. 200-ге жуық құжаттар қабылданды. Әлі де 200 орын бар. Асығыңыздар. Және құжаттар қабылдауда өте көп құжаттар емес. Біздің сайтқа кіретін болсаңыздар, сол жерде нақты көрсетілген құжаттар бар. Қазір мен енді нақтылай айта алмай қалуым мүмкін. Сосын қабылдау комиссиясы таңертеңгі сағат 9-дан кешкі 6-18:00-ге дейін жұмыс істейді, және аптаның 6 күнінде жұмыс істейміз. Сенбі күні сағат 9-дан 14:00-ге дейін жұмыс істейміз. Және ешқандай емтихан тапсырудың қажеті жоқ. Және ешқандай емтихан тапсырудың қажеті жоқ. Құжаттар қабылданғаннан кейін адам саны көп болған жағдайда біз міндетті түрде хабарласып, өйткені өздері таңдаған мамандықтарына ауыстыру процесін ата-анамен және студентпен келісе отырып жасаймыз. 9-шы сыныпқа қанша грант бөлінген, 11-ші сыныпқа қандай мамандықтар бойынша білім алуға болады? Міне көп қойылатын сұрақ осы. 9-шы сыныпқа 325 орын,
жаңа бір сөзімізде айтып кеттік қой, 10 сыныптан кейін де қабылдайтын болып жатырмыз деп. Оқу ағарту министрлігінен бұйрық шығып жатыр. Онан кейін де 10 сыныпты бітірген балаларды қабылдауға мүмкіндік беретін бұйрық шықты. Сондықтан 10 сыныпты бітірген балаларды қабылдаймыз. Ол жаңағы 9-ды бітірген балалардың құжаттарымен бірдей қабылданады. Ал 11 сыныптан кейін қазіргі таңда бізде 3 топ, яғни бір топта 25 бала болса, 75 орын 11 сыныптан кейін міндетті түрде қабылданады. Енді бүгін біз жұмысшы мамандардың, әсіресе электромеханика, жасыл энергетика саласының болашағы зор екеніне көз жеткіздік. Сіздердің пікір бөлісіп, кеңес бергендеріңізге көп рахмет айтам, өйткені қазір талапкерлер өздерінің қайда барып, қандай мамандықты таңдайтынын білмей, басын тауға да, тасқа да соғып жүргені рас. Сондықтан бүгінгі сіздердің берген кеңестеріңіз ата-анаға да, балаға да пайдалы деп ойлаймын. Енді құрметті көрермендер, Алматы электромеханика колледжі басшылары сіздерге керемет сыйлық дайындады. Осы видеоның астына болашақтың ең үздік мамандығы неге электрик деген сұраққа ең креативті пікір жазған жанға колледж атынан арнайы сыйлық бар. Арнаға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Және жылдам, тез, тегін оқитын және ешқашан жұмыссыз қалмайтын Алматы электромеханика колледжіне құжат тапсыруға асығыңыздар. Өйткені байқау өте жоғары. Оқимын деген талапкер көп. Сондықтан кеш қалмаңыздар. Ал мен Жазира Бегалы сіздермен қоштасамын. Келесі кездескенше сау болыңыздар.